sır aktarar sət geldi. Aha. Bugün sır aktaradı o deyim bizden yengilige. Bir yurtsa diye boyutturumuz. Kalınız alay. Keliniz onda ortağa şığınız. Ortada mikrofon da var, bär var. Yengilik, keliniz. Yengilik, kalıcağdayınız kalay. Kalıcağdayım negizde jaksı bolğan. Bolğan. Raktan erten bir jaqdaylarga baylanıstı kışkene buzulup kette. Ne jaqday ol? Sol emde biz... Жалпы таңертең қатысушылар барлығымыз келген кезде бірге отырып тамақтанамыз ғой. Иә. Сол кезде Алибимен сөзге келіспей қалған едік. Алибимен? Иә. Оқиға қалай болды? Ол жағдай сол кеше негізі мен эфирдің басында болған жоқ едім. Ол кезде болған оқиғаны да білмейді екенмін. Одан кейін осы жаққа келе жатқан кезде мен Instagram желісін ашып қараған болатынмын. Ол жерде тек отрывоктар ғана тұрды. Кішкене мен жалпы жағдайды көрген жоқпын. Кіммен кім ұрысып жатыр деген сияқты. Бірақ жігіттердің ұрысы деп тұрғанын ғана байқадым. Одан кейін бәріміз тамақтанып отырған кезде мен жанымда Назым отырды, Зарина отырды, Айсултан және Әлби болды. И сөйтіп отырған кезде мен Назымға қарадым да, кәдімгідей бетіп, кеше осындай-осындай ұрыстар болыпты ғой, мен жоқ кезде дедім да, жалпы не болды мен түсінбей қалдым. Бірақ іште отырған кезде жалпы бізге өзімізге білінбейді ұрысып жатқанымыз. Ал сырттай былай көрерменнің көзімен қараған кезде ер адамдардың сөз таластырғаны бір түрлі көрінеді екен, деп Назымға айттым. И сөйтіп едім, мына жақтан Әлібей тұрады да, сен өзіңнің бірінші ағаңды жөндеп ал, жаңағыдай өте ауыр сөздер өзін еркек сияқты ұстамайды деген ауыр сөздермен айтты да. Одан кейін мен Әлібейге қарадым да, Әлібей, менің аузымнан жалпы сіздің тарапқа бір нәрсе қазір шықты ма дедім. Мен сіздің атыңызды атап немесе сіз тарапқа қарап бір нәрсе айттым ба дедім. Сөйтіп едім, сен менің ашуымды шығарма, ашуымды шығарсаң ағаң екеуіңді қосып пытыштыңды шығарамын дейді да маған. И мен именно Әлібейден ол сөзді негізі күтпеген едім. Тем более әскерде служить етіп келген, өзінен 10 жас кішкентай қыз баласына сондай сөзді айтуға мен Әлібейді қиған жоқпын. Ер адамға айтса ол жарасатын еді, еркекке солай айтатын болса. Бірақ қыз баласына, тем более өзінен 10 жас кішкентай айтқан кезде мен ойлап қалдым да, әскерде служить етіп келіп, қалай бұл кісі осындай сөзді айтып отыр деп қатты көңіліме алып қалдым негізі. Әлібей, қаншалықты айтылған оқиға рас? Ассалаумағалейкум бауыржан мырза. Енді былай болды да мәселе, біз тамақ ішетін жерде отырдық, тамақтанып бәріміз, мен еңлікке қарап ештеңке айтқан жоқпын, өзім мүлдем өзіммен өзім отқан адаммын. Бір кезде еңлік сұрайды, кеше мен жоқ кезде біраз нәрсе болыпты ғой деген сияқты. Сосын Назым тұрды да, иә, біздің балалар кішкене сөзге келмей қалды деген сияқты нәрсені айтты. Сосын еңлік өзі енді өзі артық кетіп қалды негізінде. Бауыржан мырза, мен біреуге үйтіп қатты айтатын адамдардың қатарынан емеспін, бекерден бекер. Тұрды да осы ер азаматтар қатын сияқты бірденке бірденке деген сөздерді айтты. А маған ондай сөздер ұнамайды. Ол жерде ол ситуацияны бізге тікелей қатыстырып айтып тұр Бауыржан мырза. Мен кеше де сабыр сақтадым, иә, көрдіңіз ғой. Сол нәрсе маған ұнаған жоқ. Мен айттым, ол жерде сенің ағаң да бар ғой, сен сонда өзіңнің ағаңа солай айтып тұрсың ба еңлік деген сияқты айттым. Сосын сен өзіңе қабылдама бірденке бірденке. Хотя Бауыржан мырза оны тікелей қатыстырып айтып тұрған мен сезіп тұрмын ғой. Енді қаншалықты дұрыс деймін да, мен еңлікке басында айттым, еңлік керек емес, ағаңда отыр сол жерде деген сияқты. Еңлік ары қарай қойған жоқ, сосын айтар сөзді жаңа өзі айтып отқандай айттым. Жоқ, негізінде Бауыржан мырза сабыр сақтап отырдым деді. Сабырыңызды сол жерде сақтауыңыз керек еді біріншіден. Екіншіден бұл жерде әңгімені бұрмалап айтып отыр. Негізі сол жерде болған адамдар да сөйлесе тікелей айтып бере алады жалпы қандай случай болғанын. Ол жерде Назым болды, Зарина болды, Айсултан болды. Және сол жағдайда қазір айтып отыр ғой Әлібей, маған тікелей байланыстырып айтты деп. Мен айттым, Әлібей, егер де сіз өзіңізге қабылдасаңыз, значит, сіз өзіңізді солай санап тұрсыз ба дедім. Өйткені менің аузымнан Әлібей деген нәрсе немесе бүйтіп қарап ап, бүйтіп соған тигізу мақсатында айтылған жоқ. Мен бұрылып тұрып Назымға сөйлеп отырдым. Мен өйткені білген жоқпын, кіммен кім ұрысқанын жалпы білген жоқпын. Жігіттердің ұрысы деп тұрғанын көрдім. Мен айттым, көрерменнің көзімен бір түрлі екен, шынымен де жігіттердің бір-бірімен сөз санастырып отқаны кішкене қыз баласы сияқты болып көрініп қалды маған деп едім. Осы нәрсенің өзі провокация ғой, мысалға Бауыржан мырза деймін да сізге. Мен сіз жаққа тарапқа айтсам провокация болуы мүмкін. Сен еңлік біліп тұрсың ғой, өзің іштей конкретно провокация. Бауыржан мырза негізінде бар ғой, жаңа былай айтып кетті ғой, мен
мен басқа-басқа өйтіп нетпейім деген сияқты әлі би басында келген кезде қандай еді? Мен тіпті еркек, міне еркек осындай болса ғой деп солай ойлайтынды әлі биге қарап, қазір кішкене бәрібір де мына жақта әсер етеді жұлдыз ауру деген нәрсе бар, кішкене көтер алмау деген нәрсе бар. Және жаңағы халықтың жазып жатқан комментарийлерін, халықтың жазып жатқан жалпы халық кімді жек көреді, соған жауап болып алғанда Жоқ, ондай мәселе емес. Жоқ, дұрыс емес ойлап атсың. Дұрыс емес пікір қалыптастырып жатсың көрермендерге ол біріншіден. Екіншіден, бағана келген кезде қандай етте отыр ғой Бауыржан мырза. Өзі де тікелей провокацияға шақырды. Провокацияға шақырғаннан кейін мен айттым, өзі де сен ағаңда отыр, ол дұрыс емес нәрсе деген сияқты. Назымды тыңдайықшы, Назым болыпсыз ғой. Иә, Бауыржан мырза, мен екеуінің арасында әңгіме болған кезде мен болдым. Ситуацияның барлығы тура еңлік айтқандай болды. Бұл жерде еңлік бірінші ешкімді провокацияға шақырған жоқ. Тікелей менімен сөйлесіп отырған болатын. Ары қарай бірақ мен ситуацияны білмеймін. Мен тұрып кеткен болатын, екеуінің арасында болып қалған. Жоқ, негізінде ше. Еңілік, тұрашы, мен айта кетейін енді. Кешегі жағдайлар болды осы жерде, бір ол жағдайлардан кейін негізі Әліби екеуміз сыртқа шығып сөйлесіп, шынымен де енді осы жерде болды. Біз ер шекспей, бек спид дейді ғой, кішкене арамызда осындай нәрселер болды деген сияқты мәмілеге келген болатынбыз. Әліби, өзің де білесің. Иә, бүгін таңертең мен осы нәрсені естіп, еңліктің аузынан естіген кезде Әліби шығып сыртқа сөйлескен болатынмын. Сонда менің қазір енді түсініп отқаным, осы жерге еңлікке ағаң екеуіңді қосып бүйтіп жіберемін, Ерасыл үшеуіңді ұнатып сөйтіп жіберемін деген сияқты әңгімелер айтқан. Бірақ кеше провокацияға шақырды деп отыр, кеше ортада отырған кезде қандай әңгімелер болды? Жігіт болған кезде, жігітше сөзіңе жауап беретін болсаң, сол әңгімелерге сен бізге жауап беретін едің. Еркек болып еркекке, қыз балаға келіп ондай әңгіме айтып отырсың сен. Тоқта, сіздерге ескерту айтайын, диалогтарыңыз оңынан дұрысынан болсын. Және дұрыс, мен жекесіне өтпеймін, мен сөйлегім келіп тұр қазір. Енді қара, қазір тағы провокацияға шақырып отырсыңдар. Мен саған Айбек бағанада ескерттім, қарындасыңның тілін тарт деп айттым, дұрыс қой? Айттым. Бұл еңліктің тілі ашты Бауыржан мырза, мен тікелей еңлік, сенің өзің айтам, сенің тілің ашты, сен қай жерде кімге қалай задевать ету керек екенін білесің. Мен сол себепті бағана ағаңа бәрін түсіндіріп айттым, сен ағасысың, иә, мен сені сыйлаймын, бірақ та қарындасың тілін тартсын. Мен басқа ештеңке айтқан жоқпын. Қазірдің өзінде қазір дұрыс емес, андай өзін сүттен ақ судан таза сияқты шығарып отыр. Сосын жаңағындай нәрсе, Айбек, мен саған тағы да бір рет айтам, жаңағындай жауап беретін болсаң сыртта жауап беретін едің, еңліктің оған қатысы жоқ ешқандай да. Мен еңлікке бір личный неприязнім жоқ. Қазіргі болған, жаңа болған оқиғаға байланысты әңгіме қылсақ, Зарина, сізде болған екенсіз. Мен де сол жерде болған едім негізі. Еңліктің тарапынан бір қатты провокация шақырады. Мен ештеңе естіген жоқпын. Басында осылай сөйлесіп келе жатты, просто айтты. Кешір болған екен ғой, ол ерсі көрінеді екен жігіттердікі деген сияқты. Әліби, сен нандайсың дегенді жеке өтіп ештеңе айтқан жоқ. Және екеуі осылай ұрысып бастаған кезде мен негізі мән бермеуге тырыстым да ондай нәрсеге. И соңында еңліктің ұрыңыз мені деген ғана естіп қалдым да. Әліби, сізді көтерген сайын, бәріміз сізді жақтаған сайын, енді қыздарға қарсы шықпайтын шығар, сіздікі дұрыс емес. Жоқ, мынандай нәрседе енді Бауыржан мырза бәрібір как будто бір ақылдасып алған сияқты болып тұр да мына жерде. Провокацияға шақырды дегенде ол жерде отырды да, иә, ер азаматтардың осындай болған дұрыс емес, қатын сияқты бірдеңке деген нәрсе, ол кеше тікелей осы жерде болған ситуацияға байланысты айтып отыр. Сол кезде мен айттым, ортада ол жерде ағаңда болды, ондай нәрсеге артық кетпе. Қыздарды тыңдадық, жігіттерден кім болды деді? Айсұлтан, қалай болды оқиға? Иә, мен болдым. Иә, еңлік Назыммен сөйлесіп отыр. Осы кеше бір қызық болып тұр ғой, қырылып қалған ба жігіттер деп. Назым айтты, иә, бір бірімен кішкене сөзі келіспей қалған бар еді деп. Кім негізі Әліби-ге тиіп кететіндей прямой Әліби-ге қарап айтқан жоқ негізінде. Бірақ та андай шамына тиіп кететінді айтты ше, бір қыздар сияқты айтысыпсыңдар ғой деген жоқ, қатындар сияқты айтысыпсыңдар ғой деп айтқаны бар да. Сол Әліби өзіне қабылдай қалды. Әлібиге айтарым, қазір ашуланбай қой бауырым, қатындар болса қырылыпсыңдар ғой деп, ол өзінің ағасын да сөйтіп санап отыр, өйткені ағасы да қырылды, дұрыс па? Өзіңе қатты қалдама. Бауыржан мырза, мынандай бір нәрсе айтасаңшы. Бауыржан мырза, енді мен жаңадан бері сіз сабырға шақырып ашуланба деп отырсыз ғой. Мен кеше Айсұлтанға бір үндеген жоқпын осы жерде, тышқан сияқты анау мынау деген кезде. Екінші ретте мен саған айтамын, Айсұлтан, тіліңді тартып сөйле, ағасы да бүйтті сөйтті деме. Мен тілімді тартып сөйлемеймін. Мен саған попроще сөйле деп отырмын. Өзім пікірімді айтып отырмын. Сөйлеп үйрен, ұқтың ба? Ол екеуіңе де айтты ғой, дұрыс па? Екеуіңе де айттым ба, тіліңді тартып сөйле деген нәрсе ол. Екеуінің арасында болған әңгіме болды. Бауыржан мырза, мен айта салайыншы. Тағы да кешегі случай. Кішкене ұят болу керек қой, жігіт баласы сөз таластырғанға ше. Қалай сіздер қыз баласына осындай сөз естуге ұялмайсыздар? Бауыржан мырза, мен айта салайыншы. Бауыржан мырза, қазір бір минут, негізі барлықтарыңыз байқаған шығарсыздар,
Әлібей мен ортаға шыққан сайын, оның барлығы байқады. Әлібей мен ортаға, Әлібей мен ортаға деп айта бермеш бір керемет адам. Сіз менің сөзімді бөлмеңізші, өтініш. Бөлімге отыр қазір. Міне, Бауыржан мырза мынандай нәрсе де, мен ортаға шыққан сайын мен қалай сыйла деп айтады, осыдан кейін қалай сыйла деп айтады. Әлібей, мен сөйлеп жатырмын. Әлібей, еңлік. Әлібей, еңлік. Екеуіңіз де микрофонды қойыңыздар. Микрофонды қой. Микрофонды қой. Мадина. Я Бауыржан мырза енді қазір мен түк түсінбей отырмын да, рас қой енді. Айта беріңіз Мадина. Мен айтамдай ұлдарға қыздар енді сұрапты, рас қой енді сүйтіп кеше, негізі кеше рас сүйтіп қырылғандары бар. Аха, қырылғандар бар. Ерсі көрінеді сыртынан, рас ол. Еңліктің сөзі жаны бар, не үшін қазір ренжіп өз ара, енді еңлік айтып қайыпты сол, ол сөзді қайталағым да кеп отқан жоқ, енді қыздар сақты деп жатыр ғой, я айтпай қояйын, бірақ ұрысқандарың рас. Пікір таласқандарың рас, бір-біріңді тыңдамайсыңдар. Енді қазір еңлікті не үшін кінәлап отырсыңдар? Арыстан. Ассаламу алейкум, жұма қабыл болсын. Сәл сабыр сақтайық, жігіттер, бірақ енді шынымен де ақиқатты айтқан дұрыс. Бірақ Әлібейді енді ақын деген сайын, ойбай Әлібей деген сайын, кейін кездері ұлыма қызба қарамай ауыр айтатын болыпты негізі. Бірақ мен оған сенбейтін едім негізі, мен кеше ситуацияда болған жоқпын, бүгін таңертең де болған жоқпын да мысалы. Бірақ былай ситуацияға келіп өз пікірімді айтқым келіп отыр. Оған сенбейін десең, еңлікке сенбейін десең, бір жағынан Әлібектің кеше мен отырған кезде де ауыр сөз айтты да, Әлібейдің айтқан ауыр сөздері бар да, мен оған айттым, Әлібей, месе мен ұрсып отырмайым дедім. Ерегесіп отырмайым, жігіт басыма сын болады, сенікі дұрыс қоя салайын дедім. Оның алдында жемтіксің, анаусың, мынаусың, арыстанға еліктемей ақ қойды, өз провокацияға бергені бар. Мен еркек ретінде қоя салдым. Бірақ сен жарайды, маған айтсаң айта бер, еркек адамға айтсаң айта бер, жігітпіз ғой, көтереміз. Бірақ қыз балаға сен дәл осындай ситуацияда ауыр сөйлегенің ол жігітке жатпайды. Қыз бол, қыз айта берсін, кінәлі болсын. Ол жарайды, қыз ғой, ештеңе етпейді. Сен еркексің ғой. Лан сабырмен өткізеді, қоя сал. Жоқ, дұрыс, Бауыржан мырза, мен қатты бүйтіп ішкін жекесін өтіп ауыр айтайын деп отқан жоқпын, иә. Мынандай нәрсе ғой, Арыстан, енді ұлыма қызба қарамайды деп отырсың, мен бәрін орнымен қалай бар солай ақиқатты кез келген адамның бетіне айтатын адаммын, Бауыржан мырза. Сол қасиетім бәлкім менің ұнамайтын шығар, иә. Мен не көріп тұрмын, Арыстан, кеше сен айтып отырсың ғой, иә, менде ортаға шыққан кезде осындай өзіндей үлгі алатын жігіт емес деген сияқты айтты. Мен не көріп тұрмын, соны айттым. Енді мен не істейін, енді саған жағынайын ба, не істейін? Айтшы. Жоқ, маған айтсаң айта бер, біз еркекпіз ғой, көтереміз. Еркексің ғой, көтересің, дұрыс. Енді бізден қарағанда мынандай нәрсе де бар да, Арыстан, сен қара, жылатып отырсың да мысалы дашы, сен әрбір көз жасына қалып отырсың да мысалы, жарайды, сен оны жүрген жоқсың, бір отношение болған жоқсың, бірақ сен бір ауыз сөзіңмен сен қыздың көңілін қалдырып көз жасына келіп, керек емес солай деймін, сабыр сақта, өтсе сал қыз. Бірақ енді білмеймін, сен тіліңді қалай қысқартамыз мысалы. Жоқ жоқ, мен тілімді қысқартудың қажеті жоқ, қысқарта да алмайсыңдар әрқайсың, каждый айтамын. Жоқ, келесі де сондай ситуация болса, мынандай нәрсе дұрыс, Арыстан, дұрыс айтып отырсың, иә, бәріне келісемін. Дегенмен де қыз балалары да Бауыржан мырза өздерінің орнын білу керек деп санаймын мен. Өздерінің орнымен әр жерде әрбір сөзді айтпас бұрын кішкене ойланып сөйлеу керек деп ойлаймын, Бауыржан мырза. Қыздардың да тілі ашты болғаннан кейін ер азамат басымен мен ондай нәрсені көтере алмайды екен, Бауыржан мырза. Содан кейін мен өзіне қарай айттым, енді мына жерде мені кінәлі қып өзін бір керемет қып Әлібей маған бүйтіп айтты, сөйтіп айтты, иә, мен ағасын сыйлаймын, Айбек жақсы жігіт. Дегенмен де мен ағасына да жаңа Айбектің өзіне де түсіндірдім, Айбек, мен сені сыйлаймын, бірақ та кішкене қарындасыңа бір ауыз айтшы, тілі ашты, тілің кішкене қысқартсыншы, менің тарапыма қарай қатты нәрселер айтпаса, иә, міне осындай нәрсе, менің тарапыма қарай қатты кетпесе, мен ешқандай да бір жек көрішін, личный приязнім жоқ, Бауыржан мырза. Өзіне де түсіндіріп айттым, тұра тұршы, мен сөйлеп жатқан шығармын, бір емес, екі емес, дәл қазір тұра тұршы деп қара, қалай сөйлеп жатқанын көріп тұрсың. Жоқ, дұрыс қой, енді мен сөйлеп жатырмын. Бауыржан мырза, мен айта кетейін, сіздің рұқсатыңыз бен. Қазірдің өзі бір кабутта бір досыңмен бір менімен сөйлеп тұрған, тұра тұршы сен, мен сөйлеп жатырмын ғой деп мысалы дашы. Жоқ жоқ, енді басқа не деймін, тұра тұршы демегенде енді. Рахмет. Сен еркексің ғой, қоясызшы болды. Жоқ, ол кісіге айтып түсіндіре алмайсыз, кірмейді бәрібір. Негізінде мен енді попросисем болатын шығар осы жерде. Әлібей мен шыққан кезде мүлдем сөйлемей қойсын, арты жаман нәрсеге ұласпасын десе, если біледі, мен бәрібір де бірақ құлағымнан өткізіп оны мүлдем тыңдамауға, мүлдем жоқ адам ретінде санауға тырысамын. Сондықтан да сіздерге бір өтінішім болсын, Әлібей мен шыққан кезде мүлдем сөйлемей қойсын. Осы орайда айта кетсем бола ма, иә? Оны Әлібейдің өзіне айта кетсем бола ма осы орайда? Жоқ, егер де сөйлейтін болса сөйлей берсін, бірақ мен мимо ушей өткізе беремін, маған жоқ адам сияқты болсын. Мен Бауыржан мырза бір сөйлеуге бір қатты мұқтаж болып мұқтаж болмасаң сөйлемей ақ болды, иә. Керек те емес ол нәрсе мысалға. Сөйлемесең. Әлібей, бірақ бір нәрсе рас қой, енді өзің де қазір менің сөзіме келісесің, бәлкім келіспейсің, бірақ қандай бір тақырып болмасын, кішігірім сіз әңгіме айтқан кезде еңлікпен Айбекке тигізетініңіз бар ғой.
Бауыржан мырза, бар. Ол сырт көзге ол дәл солай көрінеді. Мен саған қалай бар көрермен ретінде айтып жатырмын. Бір өштес баған адам сияқты. Мен де қараймын. Бірақ сіз шыққанда да сондай дүние сізге де болады. Ол тура мен тарапыма мен сөйлемесін, маған бірдеңке негатив айтпасын деген нәрсе айтпаймын. Мен ситуация мен қайсысына айтпадым Бауыржан мырза? Қайсы біреусіне ауыр айтпадым? Айтыңызшы, ситуация қалай болады? Солай айтам, еңлік саған ғана емес. Мына жерде Мадина мен де болды, басқалар да болды. Мен қалай көріп тұрмын, солай айтам Бауыржан мырза. Біреуге жағыну мақсатында емес. Қателік істедім ба, қателігін бетіне басам. Мына жерің дұрыс болмады деп айтам, я. Ол нәрсені өздеріне бір жеке бір жек көрініш деп қабылдайды да, өкінішке орай. Бірақ мен ортаға шыққан кезде мысалға маған да айтады, "Менде сен мені жек көресің, анау-мынау" деп бәріне айта бермеймін ғой. Я, қабылдаймын, өзіне жауап беремін тікелей. Ода тұрған ештеңке жоқ болды. Және де еңлік сіз осы пікірді айтқан кезде жаңағыдай қыздар сияқты ұрсып отыр екен деген кезде ол жерде тікелей сіздің ағаңыз да бар. Мейлі Айбек соңында келді, бірақ Ерасыл да ағаңыз ғой. Иә. Бұл жерде мен айттым ғой, мен кімнің ұрысқанын білген жоқпын да. Бірақ мен ұрысты примерно бүйтіп көріп қалдым. Айсұлтан мен Айбек екеуінің бүйтіп жаңағы сөйлесіп жатқандарын, оның ішінде Ерасылдың бар бір төбелес болған ба, сондай нәрселерді ғана көріп қалдым отрывокты кішкентай. Одан кейін Назымнан сұрай бастадым. Әлібидің бар екенін мен мүлдем білмеймін да. Просто мен Назымға бұрылып сөйтіп айтып отқан кезде маған ағаңа қарап алдың кезде Әліби мен сізге айттым, менің ағамды ағам үшін мен жауап бермеймін дедім. Өзінің басы бар дедім, өз тұлға дедім. Жалпы мен общий ер азаматтардың ұрысқаны бір түрлі көрінеді екен деп айттым дедім да. Мен тіпті ол кісінің бар екенін білмеймін, просто бұл кісіде андай нәрсе қалыптасып қалды да. Мені айтып жатыр, мені деп бір кектеніп алған адам болады ғой бір до конца. Мен о заманда бұл заман ер адамның өзінен 10 жас кішкентай қызға былайынан кек сақтаған негізі. Бауыржан мырза айта кетейінші. Және де мен жақтағаным емес, бірақ шын мәнінде кеше бағдарламаның соңына қарай Айбек пен еңлік бір бірімен қатты ұрысып қалғаны бар. Негізі бәріміз де көрдік, сөзге кеп қалды кішігірім. Және де Нұрсұлтанның айтылған тақырыбына байланысты жағдайды айтып жатыр. Мен де қазір сәлден кейін Нұрсұлтан келсе келер, келмесе ол тақырыпты да аяғына жеткізуіміз керек. Өйткені көрермен қазір білмейді біз не туралы айтқанымызды, не туралы ұрыс болды, не туралы сөзге келісті, кімге не жіберген, қандай сюрет болып шыққан оның. Шыны керек, соның бәрі анық қанығына жетуіміз керек. Әр дүниенің бір нүктесі қойылу керек. Ал дәл қазір біз Ақтілекті ортаға шақырсақ, сіздің үміткеріңіз, иә? Ақтілек, келіңіз. Ассалаумалейкум, қазақ елі, қырғыз елі, Бауыржан мырза, қалайсыздар? Жақсы, шүкір, өзің қалайсың? Өзіңіз қалайсыз? Шүкір. Денсаулық қалай? Жақсы. Еңлікпен кездесулер болып жатыр ма? Болды, шүкір. Әлеуметтік желіні қарасақ, еңлікпен емес, Айбекпен көбірек кездесу болған сияқты еді соңғы кездері қарасақ. Бір-бірлерін сыйлап, құрметтеп, ол лайық, тағы жігітке тән қасиет деп білемін. Иә, мен күліп жатырмын ғой, үміткер Айбекке деген сияқты депші. Бірақ маған өте қатты ұнады екеуінің бірден тіл табысып кеткендері. Ол да жақсы, дұрыс. Енді қымбат көрермен, шағын жарнама, жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма, жалғаспай ма, қандай кездесу болды, Нұрсұлтан келеді ме, келмейді ме, жауабын алатын боламыз жарнамадан соң. Көрермен жарнамадан оралдық. Белгі Мөлдірдің қолында. Мөлдір, қандай белгі? Кән, туф, мені күтіп жүрсің бе? Ештен айтпайсыз ба, Мөлдір? Ұйқастырып, жаңадай. Жоқ, қазір айтпаймын. Қаш айтасыз? Қаш айтам. Жарайды, мейлі. Еңілік, сіздерді кездесу болды ма? Иә, бізде кездесулер болып жатыр. Фото видео бар ма? Бар. Сіздердің кездесулеріңізден үзінді көріп алайық, сосын әңгімені жалғастырамыз. Баяндаңыздар, қалай болды? Ақтілек? Кездесу жанды ма? Иә. Кездесу жақсы болды негізінде. Бірінші кездесуді, бірінші емес, екінші кездесуді.
yengilik men босамайм бир жака баруум керек деген сосын макулдап Айбекага жазгам тансайын деп отуруп сосын хорошо деп бир торговый центрге мен сол жака келе бер деди сосын мен бардым да Wi-Fi'ye қосылып отурам булай атсагым барсам yengilik тоже келе жатыр го мага қуанып кеттим риза болуп кеттим го көрүп сосын булай карасам видео сүрүп алган го Айбекага колунда багана пакет мен шапан алып келген. Сонун карап турам да бир түрү ойлоп кеттим. Ма, казыр шапанды бере салып карындасыма жолума, эй, кет Кыргызстанга дейм а деп сондо ой келди. Сосын булай карап турсам, сыйга сый деп шапан чыгарды. Ма, ризамын Айбекага. Рахмет сизге. Жалпы маган унады. 3-чү кездесин айтпай. Кешеге кездесин. Кешеге кездесин айтып берсин. А, кешеге кездесуде я негизинде кешеге кездесу мен үшін бір өте әдемі кездесу болып өтті. Екеміз бір 3 сағаттай отырып, барлық әңгіме айтып, өзіміздің ішіміздегі нәрселерді айтып, жалпы семьямыз туралы нәрселерді барлығын бір-бірімізге айттық. Және менің байқағаным, Ақтілек анда екен да, внимательный адам болады ғой. Бір сөз айтсам, мен соны бірден есінде сақтап қалады да, и маған ұнайтын нәрселерді істеуге тырысады. Даже ресторанға барған кезде менюді қарап отырамын ғой мен. Жай бір нәрсе ұнап қалса маған қолмен ғана мынаны қарашы күшті екен десем, сразу соған тапсырыс бере салады да. Мен айтам, жоқ, керек емес деймін да. Сөйтіп, мынаны дәмі күшті екен десем, тағы да алғызып, андай любой нәрсемді бүйтіп мені бүкіл жақтан қолдап, қорғап сөйтеді да. Барлық ситуацияға ошақтап жатқан негіз көріп отырады екен. Менің андай бір фанатым сияқты көріп, қолдап, күшті болып отырады прям. Ешқандай мен бір минусын, ондай ештеңесін байқаған жоқпын негізі. Және алдыңғы кездесуімізде де күшті өткен болатын. Негізі Айбек екеуін таныстырып, одан кейін екеуі бөлек тағы да мені үйге тастап басқа жаққа кетті. Екеуі өздері отырған екен. Негізінде екеуінің жақыннан осылай танысып, жаңағыдай бірге жүргендері маған бір күшті болып қалдым да негізі өзімде. Себебі бізде негізі қиын ғой бәрібір ағасы өзінің жаңа қарындасына келген жігітпен жүру деген сияқты бірақ екеуі тіл табысып барлығы жақсы болып кетті енді сыйға сый деп өзіміздің қазағымыздың шапанын жапқан болатынбыз негізінде сөйтіп екеуі бірге киіп күшті болып жүрді және де біз кешегі кездесуде негізі бір нәрсені пландап ақылдасқан болатынбыз осы келе жатқан аптаның демалыс күндері негізі Қырғызстанға барып қайтамыз деген ой бар бізде себебі негізі ол жақтан көптеген жаңағы Қырғызстан блогерлері бар және басқа да адамдар бар жалпы халқы шақырып жатыр екен алып кел Айбек пен Еңілікті өзіміз күтеміз Қырғызстанды аралатамыз деген сияқты нәрселер жазып жатыр екен маған өте бір приятно болып қалды негізі ол жақтан сол келесі демалысқа негізі пландап отырмыз сол жаққа барып қайтсақ па деген сияқты айта кетсем бола ма айта кетсем бола ма ассалаумағалейкум Алдында қош келдің, брат. Күшті сыйластықтарың, екі елдің арасында бір көпір істеп, күшті болып жатсыңдар енді. Бірақ енді алдыңғы эфирде айта кеттің де сен бағанағы қасымызда адамдар болды, енілікпен дұрыс сөйлесе алмадым, танымай қалдым деп. Сөйтіп енді екінші кездесуде ағасымен бірге барғандарың қалай кетсіңдердің? Жоқ, оны біз жаңа ғана түсіндіріп өттік қой. Негізінде Айбек екеуі кездесу керек болатын. Менің жұмыстарым болды. Одан кейін менің жұмыстарым атмена болғандықтан Айбекке айттым. Жарайды, онда мен де барып қайтайын деген сияқты. Бірге барып қайттым, бірақ жаңағы үшінші кездесуімізде біз өзіміз ғана екеуміз ғана жеке болған болатын. Айсултан. Енді мына жерде айтып отыр ғой, Қырғызстанға барайық деп шештік деп. Соны әкешең оған қалай қарайды, жіберіп отыр ма? Негізі мен қонуға деген сіз аузымнан шыққан жоқ Айсултан. Енді қалай тез болып қайтсам болады? Қырғызстан мен Қазақстанның арасы негізі 3 сағаттық жол. Ол менің ауылымнан да жақын жерде негізінде. Біз таңертең, например, шығып, или даже кешке шығып, например, таңертең ол жаққа жетіп, жай ғана қыдырып бір аралап қана қайту біз ол жақта қонатын жеріміз де жоқ қой, например, барған кезде. Жай ғана сөйтіп қайту мақсатында. Ақтілекке бір сұрағым бар еді. Ақтілек енді көріп отырсың өзің жаңадан бері кешеде бір еңлік кішкене қырылып отқаны бар. Бұған дейін байқасаң енді еңлік көбінесе қырылып отырады ғой сондай ситуациялар кіріп ше. Сондай мінезіне әке шешең қалай қарайды өзі? Қабылдай ма? Ондай мінезіне қарсы емес. Жоқ, негізі Айсұлтанға күлкің келіп отыр. Сенің жаныңда отқан қыздың да мінезі менікінен негізі асып түспесе екен түспейді. Ондай мінезі мен әлі байқаған жоқпын. Байқамасаң байқарсың әлі, уақыт көрсетеді. Жеке кездесуде ондай емес сен айтқандай. Саған сөйтіп көріп қалған шығар. Жоқ, Айсұлтан, енді жеке кездесуде мен де ондай емес шығармын. Мен өзімді оның жанында басқаша ұстаймын. Жарайды, ұтылдым. Ұтылдың, иә.
Yani men aytıp ketip jatır go endi. Men aytpasa da bilip otur dep oylaym da. Biraq mına jerde endi yeñilikke awır aytpay koyayın. Biraq yeñiliktiñ däl osılay künige kezesip jürgen men birinşi ret körip jatırmın ümitkerlermen. Ol negizi jaqsı närse. Bulay qarap tursañ, e jañana da Qırğızstanda aytıp jatır go. Bulay qarap tursañ o jaq şınmen de biziñ awılımızdan jaqın jer go. Eger Almatıga mısal Şımbulaqqa çıqatın bolsaq däl sonda 3 saat 2 saatta barasın da. Sol sıyaqta oda turğan iştiñe joq dep oylaymın. Aha, jaqsı. Hoş geldiniz Aqtilek. Endi keşegi situatsiya barlığın körip otursız go, keşe körgen çıqarsız. Sol närsege qatıstı oyıñızdı bilgin kep otur menin. Va, ol närseni. Sol närseden keyin yeñilikke degen oyıñız özgerdi ma, qalay? Qazığında bolğan sıraq qo negizinde. Sıraqtı başqaça qoyu kerek dep oylaym, sebebi qazğan Aysultan onu qoydı, oğan Aqtilek jawap berdi. Negizinde keşegi jağdayğa baylanıstı bizde söyleşken bolatınız Aqtilek ekeumiz. Және Aqtilek ол жерде айтқан болатын маған шынымен де мен осы уақытқа дейін Нұрсұлтанға деген көзқарасым мүлдем басқа еді. Кешегі случайдан кейін мүлдем өзгеріп кетті, маған қатты бір жақпай қалды деген сияқты нәрсені айтқан болатын. Иә, мен негізінде Нұрсұлтанды жақсы қолдайтын едім, приколдарын бұлай естіп ше. Сосын кешегі эфирді көрдім. Нұрсұлтан жоқ, мен өз болғанды да өзіне де айтат болмаз бетінде ше. Ана артынан сүйлеп отады деңіздер. Нұрсұлтан Koydum başını ne diyor? Kızların da başını cep koydu çok şey oluyor. Koydum ne demiş? Ne dedi? Ya bağırım seni mümkün cünde bir söyleyince sen niye engin o koydum başını cep durgun kızların başını cep koyat dedin. Kerek emes ki söyle öz joqta köz joq öz kesin betine ait sol kezde. Son ait jatırım men öz joqta pa faktu kelgen kezde aitsan onda durus bor etsin kimi jatıp ütüp söylödün kajet joq. Men aytam onda nege men kızıma ondai jazat ol. Tsünbedim men isin? Не үшін мен таңдап келген қызға олай жазады ол? Өйерде ағасы отыр қорғайтын, сен қорғайтын әлі ешкім емессің оған. Жоқ, Димаш, неге ешкім емес? Осы жерде егер де мені қорғамай отса, тағы да сезетіндер неге отсың, неге үндемей қалдың? Жоқ, жоқ, жоқ. Өте дұрыс. Енді егер де сен ерде ағаң отпаса, онда түсінер едік бұл қорғаса. Сен ерде туған ағаң отыр, бұл вообще қорғау. Димаш, туған ағам отыр, отырмады. Жұп болсын, сол кезде қорғасын. Мен сөйлеп жатырмын ғой. Кішкене күтіп сөйлеш. Мен айтып жатырмын, қара, ағам отырма, отырған жоқ па, ол қорғай ма, қорғамай ма? Менің жанымда дәл қазіргі сәтте отқан ер азамат, ол мені қорғауға міндетті. Жоқ, еңілік мен айта салсам бола ма, бауыржамызым, можно да? Мхм. Енді мынандай мәселе ғой, Димаш, сен кәдімгідей біз енді қазақ жалпы қонақжай халықпыз ғой. Сен кәдімгідей бір зірк-зірк, зірк-зірк етіп сөйлеп отырсың да, бауырма кәдімгідей. Енді қара, бұл онда бір аса бір кәдімгідей бір көкеге қадалып қалатындай нәрсе айтты деп ойламаймын негізінде. Бірақ енді жігіт болғаннан кейін жігіттің сөзі өткір болу керек. Керемет, дұрыс. Енді қорғап жатыр екенсің досыңды. Қорғасаң кеше қайда қалдың қормай? Мен кеше қорған. Кеше қайда қалдың? Ау? Сөйледім мен кеше қорған. Сөйлегенде оңды мынандай тонмен сөйлеген жоқсың ғой сен өзіңді. Ситуацияны өрде сен де мен де түсінген жоқпыз. Сен прекрасно түсіндің. Бұл бәрімізді түсінген жоқпыз. Қорғайтын да болған жоқ. Ситуацияны түсініп аламыз сол кезде қорғайтын. Сен сөйледің дейсің, бірақ ләммим деп айтқан жоқсың ғой кеше сен. Дедім мен, есіңді сәл-сәл түсіріп көрсең, және де бана қонақжайлық деп айтсың. Бұл бізге керісінше қонақжайлық көрсету керек. Қонақжайлық көрсеткенде ол Ақтілек бізге қонақ. Ақтілекті қонақ ретінде қабылдайсыздар, және де қазақ-қырғыз бір туған. Жай ғана ұнамай ма, жай жылы жеткізуге тырыссаңыздар. Бірақ енді кішігірім енді ақ көршісі сіз жаңа енді сол көршісі туралы қатты айтқаннан кейін бұл жігітте сәл ашуланғаны бар. Бірақ шын мәнінде сізге көзқарастары тура болды. Рахмет. Не десеңіз? Негізінде жаңа айтып жатыр ғой, кеше сөйлеуге қайда қалдың дегенде мен сөйледім кеше деп жатыр. Кеше мына жерде отқан бір қатысушы менің тарапымды қорғап сөйлеген жоқ. Не үшін? Себебі менде бір ой туындап тұр да енді. Барлығының басында сондай былық болғандықтан да ешкім сөйлеуге бір андай нелер жеткен жоқ та, тоқтар жеткен жоқ. Себебі барлығы өзінің бір арты ашылып қалама деген сияқты қорқынышпен отырды негізінде. Осы жақта қыздар айғайлайсыздар, феминизм, феминизм деп. Сондай қыздар негізі қайда деймін, қыздың намысы деп қыздар осы жақта айғайлап отырады. Кеше бір адам менің тарапыма осы жақта бір сөз айтқан жоқ та, неге үйтесің, неге бүйтесің деген сияқты. Сонда маған бір ой туындады. Значит, қыздарға жазған кезде қыздар келісіп жүрді ма осындай ісіне? Сондықтан да Нұрсұлтанға дым деп айтамады ма деген сияқты ой туындады. Бауыржамызға айта кетсем болады ма? Енді кешегі ситуацияны барлығымыз білеміз. Андай бір головоломка болып кетті. Ешкім түсініп те отқан жоқ ол кезде ше. Біреуің мына жаққа сурет жібердім, не істеп отырсың? Прикол сен айтса мен ештеңе түсінбедім ол жерде. Еңілікше шыны керек. Жоқ, сөйлеп отырмын ғой. Жоқ, сөйлеп отыр қой. Еңілік. Одан кейін сен қазір бәріне отсылкамен айтып отырсың да, типа, барлығының арттары бір қуыс деген сияқты. Олай керек емес артық айтып. Сен осы сөзіңмен бәрімізді шағып кетіп отырсың. Олай не надо, халыққа жаман ой салып отырсың. Кеше білесіңдер өздерің, барлықтарыңда куә болдыңдар осы жерде. Қандай ситуация екен, ешкім түсініп те отқан жоқ, пайымдап та отқан жоқ өздері. Сен қазір мына жерде ешкім түсінген жоқ деп
қалай айтып отырсыңдар? Барлығың прекрасно не болған эфирдің сыртында бәрің біліп отырсыңдар. Мен оны, мен оны. Мына жақта қатысушылар біліп отыр. Өтіріктен маған тұрып, мен түсінбей отырмын. Мен түсінбей отырмын, мен сол үшін сөйлемей отырмын дейді. Тек қана өздерің арттарың ашылама деп қорқып сендер Нұрсұлтаннан сөйлемей отырсыңдар. Жоқ, егіліп, мына енді артық сәл айтасың деп ойлаймын. Арыстан. Не болды? Эфир басталғалы бері еңлік бірдеңе айтып қалса, сразу атылып, алиби сен бар. Ана отыр, көршісін, жақсы болса да, жаман болса да, жақтап мысалдашы. Сен көршісің ба, досысың ба, конкретно айт мысалдашы. Сенкі бауырым, дұрыс емес, мына жерде қолдамаймын деп, еңлікке біреу атылғалы еді, бәрі сразу бірдеңе айта қалып еді. Мысалда, қыз бала ғой. Жоқ, арсын, сіз кіші болдыңыз ба? Тұрш отыр, а мен сөйлеп отырмын, ана мынау бірдеңе бірдеңе деп мысалы. Жоқ, жоқ, мен тоным сондай өзі білесің ғой, сен өтірік не ағып айтып отырсың. Жоқ, сен кеше болдың ба по факту? Жоқ, болсаң қолдайтын едім. Мен еңлік. Сен болған жоқсың, вот енді мен шет жағасын ситуацияны білмейсің сен өзің не болған. Еңлікке не жазғанын былай шет жағасын бағана сұрадым, бірақ менің тарапымда, мысалы менің көзқарасым бойынша Нұрсұлтандағы қандай жағдай болсын, қандай қыз бала болсын, үйтіп жазуға вообще ол дұрыс емес. Ал сол нәрсені мысалы біз дұрыс деп отқан жоқпыз, ол дұрыс емес. Димаш қолдап отыр мысалы. Ол Димаш қолдап отыр. Мен саған айтамын, сен бізге қолдасың, солай жазсаң. Жоқ, мен былай айтайын, сіз не қария деген сөз бар, құлақтарың естімейді ме? Бір нәрсе, мен по факту мына қойдың басын жеп жүріп, мына қыздардың басын жеп кетемін ба? Бір нәрсе дегенге мен жауап бердім. Нұрсұлтан солай істеп жүр ғой. Мен кеше Нұрсұлтанныңкін дұрыс деген сөз алып шыққан жоқ. Нұрсұлтан кешегі жазған сөзімен сол пікірге сәйкес болып тұр. Рас қой? Иә. Дым сәйкес байқап тұрған жоқ менің ойымша. Димаш, ондай сен қорғамай-ақ қойшы, иә? Қорғаймын. Өз келсін кешегі тақырып жауап салайлық. Бүгінгі өтейін. Өз келсін сол кезде айт. Иә. Мөлдір. Өтейлік. Алиби. Иә, мына жерде жігіттердің барлығы шынымен де ешқайсы сөйлеп жатырмын ғой, бір минут. Еңлікті шынымен де жігіттердің ешқайсысы қолдаған жоқ та, ал енді сіздер білмедік деп отырсыздар, мақұл түсінбедік деп отырсыздар. Сыртқа шыққаннан кейін барлығыңыз түсініпсіздер, сұрапсыздар. Енді еңліктікі дұрыс па екен, дұрыс емес па екен? Неге қазір осы кезде еңліктікі дұрыс екенін айтпайсыздар? Соның өзінде Нұрсұлтанның жіберген нәрселері дұрыс емес шығар бәлкім, бірақ мен кешегі ситуацияға по факту, по ситуацияға айтып отырмын, естіп отырсыңдар. Кеше біз көрген суретті Айбек пен Ерасыл ғана көрдік. Сол кезде біз сол ситуацияны пайымдап айтып отырмын. Мен түсінген жоқпын лично. Ернар, қараңыз, сіз қазір дұрыс деп тұрған жоқсыз, бәлкім дұрыс шығар деп тұрсыз. Кімді айтты мен бәлкім дұрыс шығар деп? Мен қолдамаймын ол нәрсені. Нұрсұлтанның өзі келеді қазір, ол тақырыпты ол кезде қозғаймыз. Жоқ, Бауыржан мырза, мына жерде айтып жібере салайыншы. Неге деймін да, осы жерде жігіттер келіп отыр, иә? Жігіттердің көбісі бізде уже 30-ға жақындап қалған жігіттер. Өздерінің бастары бар, өздері үйленеміз деп келген да. Ал кәдімгі төбетті үлкен еркектер отырады, бір-бірін жақтап, ол дұрыс емес қой. Көршің бола ма, туысқаның бола ма, ағаң бола ма, нағашың бола ма, мына жерде ол үйленуге келдім деп келді ма, өз басын қорғай ала ма, өзі ғана сөйлеу керек. Бұл жерде менің ақ көршім еді, қара көршім еді деген керек емес. Жоқ, мөлдір, мынандай мәселе ғой, енді ол еркектер еркектер деген арасында, ер азаматтардың арасында бізде кіріп кетіп жатырмыз ғой, енді еңліктің айтып жатқан пікірінің арасында бізде кіріп кетіп жатырмыз деген сияқты. Енді әркімнің өзінің ой пікірі ғой, бірақ дегенмен де бұл ортаға адамдар бүйтіп ортаға шыққан кезде сен де кез келген қыз да, кез келген қатысушы да сол ортаға байланысты ненің қалай екенін ара жігін ажырату мақсатында түрлі нәрселерді сұрастырады. Біреу ана жақтың тарапын қарастырады, біреу мына жақтың тарапын қарастырады. Сол нәрселерді тек қана енді Нұрсұлтанды төбеттей төбеттей болып деген сөзің ауыр кетті негізінде. Сәл де болса кішкене тілді тәйт етіп қысқартып сөйлесең өте күштірек болатын еді. Әйтпесе мана қасындағы жігіт қорқып қала ма деп уайымдап отырмын да просто. Енді еңліктің тарапына көшетін болсақ, жаңа айтып жатсың ғой еңлік, сен қарындасым, барлығы бір ауыздан сондай бір өздерінің арттары сондай бір таза болмағаннан кейін бір қуыстанып қап, маған бір ауыз жақтаспады ешқайсысы деп отырсың да, олай деп қабылдама. Біз жаңағы айтқандай екі тарапты да қарастыруға тырыстық, түсінің ба? Біреу сенің тарапыңнан қарастырып пікір айтса, мен Нұрсұлтанның тарапынан қарастырып пікір айттым деген сияқты. Ал енді жаңағы сөзің, жаңа негізі кейбіреуі деп айтуың керек еді да, барлығы деп айтқаның қате болды негізі. Қымбатты көрермен, бізде жарнама және еңліктің ер жігітке қарап тұрып жоқ деп не айтқысы келген бірге білетін боламыз, шағын жарнама. Қымбатты көрермен, жарнаманан оралдық, ортада еңлік, ақтілек. Еңлік жоқ деп
Ya мен ержигит ага айта кетейинчи, жаңа булай айтышатсыз го сиз, кийбир эркектер деп сөйлөүң дурс болот неде деп. Мен кийбир эркектер деп сөйлөйтүн эдим, эгер де кеше мени коргаган бирде бир ер азамат болгон кезде, негизинде бирде бир ер азамат. Онун ичинде сиз кеше сиз көрдүңүз да, мен жалпы кичкене бит ренжигенимде сиз сыртка чыгып маган сурадыңыз да, ренжип калдың ба карындасың деген сыякты. Негизи сиздер билдиңиздер. Жалпы Димаш жаңа айтышатсың, ах көршүм, ах көршүм деп коргап жатсың. Бирок Димаш, сен азыр коргадым деген сөзбен сен кеше Нурсултан жасаган иш-аракет дұрыс деп санап отсың ғой негізінде. Жоқ, қателеспек. Кеше, жоқ, маған сөйлеп отыр ғой, мен жауап бере салайын. Кеше мысалы ситуация болды да, ол жерде тағы да қайталап кетейікші, не ап түсінбей кеттіңдер. Айбек, Ерасыл, сен Нурсултан төртеу ғана көрді. Біз реально, мен реально білген жоқпын. Ары қарай қорғай алмадым. Ары қарай эфир бітті и всё. И қазіргі моментте енлік тағы да айтайын, мен оның істеген қылығын дұрыс деп тұрған жоқ. Сен қалай көрмедің деп айтасың? Мен сөйлейін да. Жоқ, мен просто күйініп баратырым. Сен қазір әлі күнге дейін мен бір еркек тұрған жоқ та мен білдім деп. Потому что барлығы білді жарнама барысында. Каждыйыңа айттым не нәрсе екенін. Неге өтіріктен басыңды алып қашып отырсың? Негізі барлығы біледі, Бауыржан мырза. Барлығы біледі. Егер Нұрсұлтан жынданса, барлығыңның артыңда шығады. Содан барлығы қорықты. Мен айтайыншы, Бауыржан мырза. Артымыз ашылатын іштеңгем жоқ. Шүкір Алла деп айтайын. Тағы да сұрағыңа жауап берейін. Қазір қорғап отырсың ба? Сол сенің тілің дұрыс деп тұрсың ба деп тұрсың сен? Мен айтып тұрмын. Дұрыс емес. Мен дәл қазір мынау қойдың басы деп тұрып, жегесіне өтіп баратқан соң барып жауап бердім. И всё, тоқташы. Қойдың басы мен кешегі Нұрсұлтан жасаған салыстыруға келе ма? Келмейді. Мен кәдімгі диалогқа жауап бердім и всё. Причём тут он? Нұрсұлтан келсін, сол кезде әңгімелесеміз оны. Ол сол кезде айқын болады. Ай Сұлтан. Айтамызда нәрдем еңілік толықтай түсініп отырмын да, жаңа айтып отыр, кейбір деп айтар едім, бірақ барлығы ешқайсысы қорғамады деп. Дұрыс айтып отыр, өткен кеше басында қорғап отқан Айбек ағасы да сонда еңілікке қарсы шығып кетті ғой. Сондықтан айтып отыр да бұл жерде ше. Ағасы да қорғаған жоқ, ешкім қорғаған жоқ. Кеше эфирді көрдім. Шынында жүрегім ауырды Бауыржан мырза. Осыншама еркектер тұрады. Жігіттер ше. Бірі еңілікке қорғап қойған жоқ. Жоқ, шын болғандарға айтып жатырмын да мен ше. Айбек аға қорғады. Мен Айбек аға емес, басқаларға айтам. Нұрсұлтандық негізінде дұрыс емес қой, дұрыс па? Үлкен кісі. Онша сұлу. Бауыржан мырза, мен осы жерде айта кеткім келіп тұр да, еңлік айтып жатыр ғой, енді қазір ситуация Нұрсұлтанға байланысты болып жатыр ғой. Қазір енді еңлік Нұрсұлтанға ашу шығып, мына жерде әр ер азаматты неғып жатыр ғой. Бұл жерде, я, білеміз, қосылайықта отырмыз, ровно жүру керек, тыныш жүру керек, еңлікке жазғаны дұрыс емес. Бірақ бір Нұрсұлтанның кесірі бүкіл ер азаматтарға тиіп, ата-аналарына тиіп кетіп жатыр да, түсініп тұрсыз ба? Бұл жерде ұрыс Нұрсұлтанмен болды ма, Нұрсұлтанмен болсын. Егер ер азаматтар еңлікті қолдамаса, олар міндетті емес қой қорғауға, дұрыс па? Жоқ, Мадина, қорғамай қойсын, ә? Қорғамай қойсын. Бірақ неге маған қарсы қып айтып жатыр? Бұтты ба? Нұрсұлтан істегені дұрыс, сенікі дұрыс емес деген сияқты қып. Онда мүлдем сөйлемес. Ондай қандай случай болды? Кім жаман, мен жаман болдым. Жоқ та, бірақ сен қазір түсініп тұрсың ба? Нұрсұлтанның іс қимылына әр ер азаматты мүмкін сендер де сондай шығарсыңдар. Сендердің де арттарың ашылады. Ол дұрыс емес. Жоқ, ол нәрсені мен білгендіктен айтып отырмын. Біріншіден, екіншіден қараңыздар. Егер де дәл осы жағдай екі қыздың арасында болса, мына жақтағы ер азаматтар жерден алып жерге салып ең жаман адам ғып тастайтын еді да мына жақта қыз баласын. Тек қана бізде қоғамда бір нәрсе қалыптасып қалған, ер балаға барлығы болады, саған солай жазды ма, сен соған лайық боласың деген нәрсе қалыптасып қалған бұл жерде. Жоқ, еңілік, саған сұрақ, жаңа сөзіңнің арасында айтып кеттің, мен білгендіктен айтып отырмын деп қалдың да. Сонда енді білетін болсаң онда мынау мынау деп айтсай онда. Енді мен тізбектеп барлығын айтып отырайын. Әркім өз артын өзі біледі ғой. Иә, жақсы. Онда әңгімені бастаудың қажеті жоқ. Әңгімені алыс қапармай ақ қояйық, бірақ еңліктің жігіттер ренжісі, сіздер дұрыс түсініңіздер. Кеше болып жатқан жағдайдан кейін, мысалы, ер жігіт сыртта сұраған екен, қарындасым осылай осылай болды ма деп, бұл сіздерге жауап айтқан екен. Және сіздердің барлықтарыңыз жарнамада не туралы әңгіме екенін естіген екенсіздер. Бірақ жарнамадан оралғаннан кейін біреуіңіздің ауыздарыңыздан бір ауыз еңлік ондай қыз емес қой, неге сен бұған олай жібердің деген бір ауыз сөз шықпағаннан кейін еңліктің соған сәл қапа назы, бұл өкпесі. Жай ғана біреуің бір ауыз, ей Нұрсұлтан, сенікі дұрыс болмапты, неге еңлікті осылай, неге үйттің? Ол Нұрсұлтан, мен оны жіберген жоқпын, бұл қайдан деп, ол өзінің бір шындығы бар, келсе әңгіме қыламыз. Бірақ сол болған оқиға байланысты еңлік жай ғана соны жеткізуде. Ал барлықтарың былай былай дегенге, біздің міне ер жігіттің, Димаштың, Ернардың ашуы шығып жатқаны, бәріне бірдей топырақ шашпа деп жатыр. Және сол жағын сіз түртіп алсаңыз деп айтқым келеді. Ақтілек, сіз жаңа неге алиби деп айтып қалдыңыз да, сол алиби де түсінбей қалды, мен де түсінбей қалдым, сөз бөлініп кеткен еді. Алиби не ғып сен
Еңілікке айтып үшіндай қырлы өресің еңілікмен. Еңілік ортаға шыққан кезде либо еңілік пікір айтқан кезде. Жоқ, мен негізі алиби деп бастаған кезде өстіп айтатын сезгендей болдым Бауыржан мырза. Енді бұл жерде сен қазірге отқан адамсың ғой, жерде ситуация қалай болған білмейсің, иә? Сені қонақ деп сыйлаймыз. Ешқандай сен әлі көзің жеткен жоқ нақты. Себепті ол тақырып жабылып кетті деп ойлаймын. Содан кейін жаңағында енді дұрыс қолда болсын. Ол тақырып жабылған болса қайра мен қайтып аштым оны. Не дей аласың? Жоқ, но жоқ енді біз қонағын құдайындай сыйлайтын халықпыз ғой, білесің, иә, өзің Ақтілек. Дұрыс қой. Менің сыйластығым саған жақсы, дұрыс емес түсініп қалмасын, бірақ мен оны аштым, сен не айтқың келіп отыр маған? Не қандай жауап берейін саған, айтшы? Бір еркек болып тұрып, қазақтың бір қызын қорғай алмадың ба сонда? Жоқ, жоқ. Кеше біреуің айтсаң болатын еді осы жерде. Нұрсұлтан сен дұрыс емес деп. Сабыр, иә? Сабыр, бауырым, сабыр. Ашуланбаңыз, ешқандай не қылмаңыз. Бұлар бір-бірімен дос, бір-бірімен мұңдасып алады, ұрсып алады, қайтып достасып қалады да бұлар. Екі ортада сіз ыңғайсыз жағдайда болып қаласыз. Ертең бұйырса жұп болған кезде, сол кезде біреу еңлікке қарсы сөйлесе, сіз бір ауыз айтсаңыз, әдемі болатын сияқты. Негізінен шын ғой. Барлығы қосылайық, отбасымыз дейді ғой. Иә. Сосын қайт, не ғып қарындасы шығады да Нұрсұлтан неге бұға жазады? Алиби не үшін Нұрсұлтанды жақты қолдайды? Өмір ғой бұл. Өмір ғой. Өмір ғой. Өмір ғой. Сіз қазір кім Димашқа мысалы сөйледіңіз, немесе Алибиге сөйледіңіз, бірақ сыртқа шыққаннан кейін екеуіңіз қол алысып құшақтасасыздар ғой, бір-біріңізді сыйлайсыздар ғой. Бірақ бұл қазір 5 минуттық қана өкпе наз болады да. Мен болмаса қазір Назымға қатты сөйлеп қойсам, Назым сәл мұңайса, мен ашуым басылғаннан кейін 10 минуттан кейін барып, Назым ренжімеш деп, бұнда қарындасым деп қолын балам. Бұл эмоция. Эмоция, қазір сіз ашуланып отырсыз ғой, қазір бір 15 минуттан кейін сіз Алибиді бір қатты жек көріп қалмайсыз, себебі қазір 15 минуттан кейін Алибиге еңліктен ренжіме деу әбден мүмкін. Сол секілді бұл жерде болып тұрған жағдай болады. Бірақ бәлкім сіз еңлік екеуіңіз сөзге кеп қалып, еңлік екеуіңіз ренжісіп қалсаңыз, сол кезде бәлкім Алибиді түсінуіңіз мүмкін. Қазір сіздерде бәрі тамаша. Ең бастысы екеуіңізде бәрі күшті болса болғаны. Иә, иә. Рахмет, Бауыржан мырза. Айтып қойсам болады. Болады. Алиби онда бір рет кешірім сұрақ қойсыншы еңліктен. Жоқ, сіз қазір дұрыс түсінбедіңіз ғой, мен не айттым дегенді. Ақтілек, түсіндім. Бұл өзі 27 жасар үлкен еркек, ер азамат, және ол өзі шешеді ғой. Ол өзі шешеді. Қазір бұл жігітте сізге сәл қатты сөйлеп қалса, сәл ыңғайсыз болып қалады да. Сондықтан мен бұлардың аузын жауып, мен сізді қонақ деп бәріміз сыйлап, мына құрмет қошеметімізді білдіріп отырға. Ең бастысы еңлік сізге я деген жауап болсын, сосын бәрі күшті болса деген ізгі ниетте ме? Дәл қазір таныстық жалғасады ма? Иә, жалғасады. Таныстық жалғасады, және бәлкім жаңағы әңгімелеріңізде рас болып, сіздің елге барып, бәлкім бәрі оңынан болуына мүмкін, жаңа Айбек бар дегенде бәрі оңынан болсын. Ақтілек, біздің қызды сіз ренжітпеңіз, дұрысынан қараңыздар. Сәттілік, рахмет, шығарып салайын. Түсінгеніңе рахмет дейді. Аха. Я Бауыржан мырза, мен бір айтар ақпаратым бар еді. Ақпаратыңыз бар ма? Иә. Аха. Қатысушы жігіттердің арасынан бір жігіт маған жазып жүр. Жазып жүр. Назым, шынын айтатына ризамын да мен. Не деп жазады ол сізге? Мазаңызды алып жаза ма? Басында жай ғана қалайсың деген сияқты хаттар жолдайтын. Аха. Мен оны енді бір үлкен бір нәрсе деп ойламай, жақсы, өзің қалайсың деп қана жылы жауап қоятынмын. Ол кісіге мен эфир барысында да, эфир сыртында да бір күліп қарап, бір үміт бермеген сияқты едім, бірақ ол кісі басқаша түсініп, менен үміттеніп жүрген сияқты. Ол жігіттің аты? Ол жігіттің есімі Ерасыл. Ерасылдың өзі кім дейді, алдында Алибидің сөзін жаны бар екен. Ерасыл? Енді алдындары бір жаңа қатысушы болып келгенде жазған шығармын, сәлем, қалайсың деген сияқты. Бірақ бұндай особа бір нәрсе жазып жүрген жоқпын, Бауыржан мырза. Енді қатысушылар болған соң каждыйымыз бір бірімізге қал сұрасып бір жазу деген болады ғой, Бауыржан мырза, жалпы. Сондай достық ретінде жазу деген болады ғой, сол сияқты деп ойлаймын жалпы. Жоқ, Бауыржан аға, жай достық ретінде деп қабылдайын десем, мен кеше кешкісін сторис жүктеген болатын. Ол стористе маған үміткерлер жазған болатын. Сосын мен айттым, маған емес, қосылайық парақшасына жазыңыздар дегенмін.
Соған Ерасыл жауап береді. Мен тұрған кезде ешкімді қабылдама дегенде хат жіберді маған. Бұл не деген достық бот бұл Ерасыл айналайын? Ерасылдың... Білмеймін Бауыржан мырза ондай әңгіме айттым ба? Айтпаған сияқтым походу. Енді Бауыржан мырза менің ойымша бұл жерде Ерасылдан ғана емес, айтады таяқтың екі ұшы бар деп менің ойымша Назымнан да бар деп ойлаймын. Жігітке повод бермесең ол деген бір үміттеніп, бір керемет бір қыздан күлкі не көрмесе өзімен өзі жазады деп ойламаймын Ерасылдың. Бауыржан мырза әрқашанда қыз кінәлі болып қалады, жаңа да айтып кеткен болатынмын. Эфир барысында да сыртында да мен Ерасылдың тарапына мүлдем қарап еш нәрсе айтпаймын. Соны айттым, мен Ерасылға ешқандай үміт бермедім, бірақ бұл жігіт менен үміттеніп жүрген сияқты. Жоқ, мен осы Аянан түсінбеймін да. Аяна бір қыздарға жау болып алған ба? Қыздың жанын қыз түсінеді ғой, а? Осы жерде сен қайта Назымды жақтауың керек еді. Кім сен? Өткені кеше ғана сондай әңгімелер шығып атты ғой, жаңағы үміт алды, үміт берді деген нәрселер болып жатқаннан кейін жаңа Ерасылда мойындамай тұр ғой. Неге жігіттер мойындамайды деймін да? Сендер сыртта жасап алады екенсіңдер, сыртта жазады екенсіңдер, кездесуге шақырады екенсіңдер. Жаңа барлығымыз отырған жерде де біз негізі ертең демалыс күні тауға баруымыз керек болған. Барамыз, баруымыз керек емес. Сол кезде Ерасылдың айтқанын Назымнан сұрадық. Назым, сен баратын болдың ба? Жоқ, мен бармайтын болдым, жұмыстарым шығып қалды десе Ерасыл айтты. Назым бармаса онда мен де бармаймын деп. Ол не енді? Жоқ, Бауыржан мырза, осы қатысушылар түсінбеймші. Неменеге әзіл көтермейді деймін да, мен өзім сондай позитивді жігітпін ғой, әзілдеп сөйтіп. Жоқ, әзіл ретінде. Позитивті жігіт болады. Сосын не серьезный жігіт болады да? Жоқ. Сіздің айтқан әңгімеңіз Назымға үміткер, қандай үміткер мен барда деген бір сөз бар. Және сіз оны есіңізде сақтамай тұрсыз. Екінші сөзді міне Мөлдірдің өзі тоқетерін айтты. Ол екінші сөзді енді мойындаймын Бауыржан мырза. Екінші сөзді жаңа осы алдыңғы жарнамада айтып қалған болатын. Ол бірақ әзіл ретінде. Мен Джулияға да әзілдеймін, Айнұрға да әзілдеймін. Ал қазір мен сіздер жазған хаттаманы сұрасам, дәл сол жерде сіз Назымның историясына жауапта жаңағыдай мен бар кезде қандай үміткер, ешқандай үміткер қабылданмайсың деп жазған болсаңыз, сонда сіздің қазіргі айтқан әңгімеңізбен сол хаттама екеуі екі түрлі болса, кім өтірік айтты? Сіз жаздыңыз ба, жазған жоқсыз ба? Соңғы рет сұрайын. Жазған жоқпын Бауыржан мырза, есімде жоқ. Назым жазды ма? Микрофон алсаң. Назым айналайын, біздің бағдарламада микрофонмен сөйлейді ғой. Рас қой, бір емес екеуміз. Иә, жазды. Жазды. Мен сізден қазір хаттаманы сұратсам, көрсете аласыз ғой негізі? Иә, көрсете аламын. Хатты деп сұрайшы. Иә, көрсете аламын. Аха. Бауыржан мырза, менше Ерасыл жана мойындаған нәрсесі. Аха. Назымды жібере салайыншы мен. Аха. Мойындаған нәрсесі ол жерде куәгерлер болғандықтан мойындап тұрған сияқты, және де хаттарында да куәгерсіз болғандықтан мойындамай тұрған сияқты. Негізі Ерасыл шын мәнісінде сен жазған болсаң жазып мойындаған дұрыс сияқты. Неге сен мына жерде бір жаздым, жазған сияқтымын деп, ол шын мәнісінде әзіл емес, уже несерьезность. Жулия айтам дейді. Ерасыл енді қалай айтсам болады, бұл інім ғой, кішкен тентектігі бар. Қыздарға мысалы жаңа айтып жатыр ғой, Айнұрға бір не етемін, Жулияға бір не етемін деп. Біз енді оны серьез қабылдамаймыз. Негізі не серьезный бар, мен тура айтайын бетіне. Бірақ енді Назымға енді бір ерекше көзқараспен қарап жүр. Негізі қарап жүр, бір басқаша көзқараспен бір. Байқаймыз ғой, негізі пікірді да бір күшті прям сойыл деп айтасыз. Қазір неге артқа тартып отырсыз, түсінбей отырмын, інім ау. Інім ау деп қой, әпкем ау деп қоясың. Не, жоқ, енді мен ішімде бір нәрсе болса айтатын едім ғой, білмеймін, түсініп тұрған жоқ. Мөлдірге беріңдерші, Мөлдір. Жоқ, айтады да осындай ішімде бар болса айтатын едім ғой деп, осындай мүмкіндік беріледі. Айтыңдар, іштеріңде бірдеңе бар ма дейді да, жоқ Бауыржан мырза, менің ішімде ештеңе жоқ, қатысушылар өтірікші дейді да, ертең Назымға үміткер келеді ғой, сол кезде мына жерде қып қызыл болып шымылдық ашылмасын Назым, мен бармын деп, сол кезде махаббаттар ашыла қалатынына таңғаламын да. Сендерге қазір мүмкіндік беріліп тұр Ерасыл, егер де бар болса айт деп, осы кезде жігітше еркекше айтып қалмасаң, уже ана жаққа шыққан ана кейін үміткер келгеннен кейін криса ұқсап мына жерде шығып алып ұнатамын деу керек емес. Жарайды енді Бауыржан мырза, қыздармен салғыласатын әдетім жоқ та. Жарайды, қоя салайыншы. Жарайды, жоқ. Иә, Ерасыл өзіміздің енді бауырымыз, осы жерде енді барлығымыз көріп те жүрміз, оны біліп те жүрміз. Бірақ енді тірлікке келген кезде осындай бір айтатын сәтке келген кезде неғып аяқ тартып жатсың деген болып отыр да, оны барлығымыз көріп жүрміз ғой Ерасыл. Бұл енді
көзін көрсөтөн жерде көрсөтөт да, көрсөтпөйтүн жерде өз көрсөтпөй калат го, тыгылып. Несин жасырабыз оны? Негизи алдын үмүткер кеп калды го буган. Үмүткер кийме турган кезде мүмкүн баанага Расул менен катарлас бул да кеп калар эмет деген ой бар негизи. Я, үткөнө азил барысында, аңгыме барысында азилдеп көп айтат. Ал бирок да укажы шуткес доля правды дейди го, азил менен көп нерсе жеткизгиси келип жүрдү. И үмүткер кеп калды да, кап кетти. Энди мен ойлойм, Расул точно жазып жүр деп. Не, айтсыш, несин айтсын? Нуржан Мырза, кешим сурайм, мен Димашты айтам да, кейбир кезде жай гана айтыр, Расулга карсы пикир айтуу үчүн кейбир кезде не айткан билбей калат да, көрсөтөтүн жерде көрсөтөт, көрсөтпөйтүн жерде көрсөтпөйт. Онун ат, я, бул как бы өзү барлыгы айтып турго энди, я. Жок, жок. Сен дайы сөйтіп айттың енді, но негізі мен білемін Димаштың тарапынан кішкене Ерасыл жаққа, Ерасылдың Димашқа деген бір өздерінің де араларында конфликт бар ғой. Ал Ерасыл жайлы айтатын болсам, білмеймін. Қазір, например, мен ойламаймын то, что Назым ұнайды деп ойламаймын, бірақ жазып жүргені рас. Жай ғана, Боржанымыз айтты ғой, осы жылы білмеймін, өте қатты трендке айналып барған бір нәрсе бар. Міндетті түрде қатысушымен арақатынас құру. Почему-то вот это вот тренд. Даже сен жерде үміткер болып отырады, сол адам оны бағаламайды. Дәл сол адам қатысып отырған енді сразу почему-то арақатынас құру, сезімді білдіру басталады. Мен ойлаймын да, біздің сезонымызда ондайға қатаң жаза қолданған және айтқан болатын то, что ендігі әрі бұл жобада қатысушылар арасында махаббатқа жол жоқ деп. Менің ойымша егер біз де дәл сөйтсек осы маусымда. Бауыржан мырза. Жоқ, мен біз ол тақырыпты мен де ойланғам. Бірақ біз махаббат алаңы болғаннан кейін, қосылай жобасы болғаннан кейін келген адам кіммен болса да бақытты ғұмыр кешсін деген ізгі ниет. Ал бірақ қатысушыдан қатысушыға мен наны сүйем, сосын бір аптадан кейін наны деген ол дұрыс емес. Бірақ енді Ерасылдың аянаға бір болмай қалды сәтсіз. Енді мынау екінші бір қадамы да мен алып бірден бір қатаң дүние жасай алмаймын. Ал егер қазір сәлден соң барып тоқтатып жіберетін болсақ, алдыңғы кешірілген адамдарға кешіріммен қарайды екенсіздер де, менің махаббатым ашылған кезде как будто мен қоспай қойғандай болам Айдана. Келістік па? Иә, мен негізі что-то припоминаю, сондай болған сияқты болды. Өзіңізде бір өткен сияқты болды. Сіз өзіңізде бір қатысушымен жүп емессіз ба деген ғой. Бағана Мөлдір мен Айсұлтан ортаға шыққан кезде Ерасыл айтты ғой, сен бір арзан хайп қуалап жүрген сияқтысың деп. Менде де сондай ой туындап отыр да. Назымда да, Инстаграмда да, ТикТокта да өте танымалды подписчиктері бар. Енді Ерасыл былай көрді, былай көрді, Аянаны көрді, өзі Инстаграм дамытамын деп жатыр ғой, сол Назым арқылы дамытқысы келіп жатқан сияқты. Жоқ, жоқ, жоқ. Бауыржан мырза, мен ондай ешкімді қыз баланы пайдаланып өзімнің мүддеме ондай жігіт емеспін. Мен осыған дейін қанша қыздар келді, мен солармен ұстап алып, солармен Инстаграм жүргізіп, айтып бүйтіп жүруіме болатын еді. Еді. Бірақ мен ондай, иә, ондай нәрсе жасайтын жігіт емеспін. Қыз баланы өз мүддеме пайдалану дегенді мен жек көремін, Бауыржан мырза, шын керек. Айтқан сөзіңіз рас болса екен, және де Ерасыл шынымен де жазған ба, жазбаған ба ақпаратты бізге жіберді, жарнамадан кейін бірге көреміз. Жарнамадан оралдық. Жарнамаға кетпес бұрын бір мәселе туындады. Назым микрофон сұрап ақпарат айтам деді, және ақпарат өзіне байланысты. Мен осы жерге келгенде маған бір жігіт жазуын қоймайды. Басында достық арақатынас деп қабылдадым, бірақ мен үміткер болатын жандар маған жекеме жазбай, қосылай ұжымына хабарлассаңыздар деген история салған едім. Сол хаттаманың астына мен тұрған кезде ешқандай үміткер қабылдама, осылай осы бағытта әңгіме болған деседі, бірақ оны Ерасыл жоққа шығарды. Сосын Назымды жібердік, хаттаманы бізге жіберсеңіз деп. Және бізге жібердіңіз ба, Назым? Бауыржан мырза, мен қатты ашынып отырмын. Ерасылдың не үшін мойындамай жатқанын, менің өтірік шығып жатыр. Еркексің ба, істеген ісіңді мойында. Бауыржан мырза, осы тұста айта кетейінші, Ерасыл үнсіздік танытып отыр ғой енді. Ерасыл енді жарайды, мойындамай жатыр дейік, шын өтірік енді көреміз уақытында, бірақ Назымды да түсінбеймін да. Кеше ғана Арыстанға неге үндемей отырсыз, мойындамайсыз ба, әрекетіңіз басқа дегендей, ол нәрсе енді әр жігітке жасып қалса бірден серьезно қабылдап, бірден неге мойындамайсыз, неге айтпайсыз деп әр жігітке сөйтіп талап етіп отырасыз ба?
Жок, мен бул жерде Назымды коргоп кетким келип тур. Ар жигитке, ар неминеге деген сыякты. Жигиттер өздөрү жасап аткан чыгар мүмкүн. Арстандын өзү подход жасап атырды. Соган Назым менде өзүнүн жообун айтып отурду. Энди олай бо, ондай Назымга жаныңыз ашса, сиз Назымды түшүрмөй, мүмкүн өзүңүз осыган жетип бийлей алсыз. Мен эч ким түшүрүп аткан жокмун, Айнура, эч ким түшүрүп аткан жок. Ярасыл жазды ма, жазган жок па акпарат дайын экен, бирге көрүп алсак. Ярасыл, не деп жаздың? Мына аудио хабарламалар көп экен жана жүрөк тур үлкен кап кызыл. Мына жерде үмүткер болуп келиңиз деген историясына жооп береди. Болмайт, Ярасыл ашуланат деши дейди Ярасыл. Аудиону тыңдап алсак. Биринчи рет жүрөгүмдү жоолаган кызсалды ши. Биринчи рет жүрөгүмдү жоолап алган кыз дейди. Бауыржан мырза, осы жерде менде тагы да бир сурак туундайт. Ярасыл, сен бул хаттардын барлыгын маган жакшы Ярасыл болуп жаздың ба, же жаман Ярасыл болуп жаздың ба? Жок, мен түшүнбөйм. Менде мисалы казыр жаман Ярасыл деген мен образды алып тастагам Бауыржан мырза. Жок па ондай? Ондай образ жок. 2024-ке жакшы Ярасыл болуп кирдим ба, жакшы Ярасыл. 2024-те хаттама, я? Иә. Демек казыркы Ярасыл жазды, я? Казыргы. Казыргы. Иә. Бирок казыргы Ярасыл неге бул жазган хатты мойындамай отур? Алда мойындайтын убакыт кеп калды ау. Энди жазган көрүп турсуздар го, Бауыржан мырза? Көрүп турмуз? Көрүп турмуз, Ярасыл? Көрүп турсуздар го? Тек мойындау керек болуп турду. Алда сиздин Инстаграмыңыз менен тагы башка бирөө кирип сиздин даусуңузга пародия сала ала ма? Жок, сала алмайт, Бауыржан мырза. Бауыржан мырза, Ярасылдың осы әрекеті, осы әрекет. Алдында да Аяна шыққан кезде, Аянаға өзін сезімін білдірткісі келіп, Аянаға тастап жіберді да қармақты ше. Бұл кісі деген қармақты күшті лақтырады да, бірақ қармақ менікі емес деп шығады соңында. Ярасыл ондайды қою керек, бір емес, екі емес. Назымда ақымақ кішкентай қыз емес қой? А, Ярасыл. Енді жалпы Бауыржан мырза, Назымға қарамайды маған емес. Иә, мен булай бир акпарат чыгып, ортада бир андай бүтүп билдиргим келген жок мен баары. Кайтып билдиргиңиз келет? Мен эркекше билдиргим келет да. Эркекше билдириңиз. Эркекше. Я, шыны менде Бауыржан мырза, Назым маган унайт. Мен басынан осында келгенден бери булай көз кырымды салып жүрдүм. Унайт дегенде бир гашыкпын, жакшы көрөм деп айтпайм. Булай ишимде симпатия пайда болду. Ал мойындамауыңыздын себеби неде болду? Мойындамамдын себеби бир үмүтүм акталмай калган ма деген сыякты. Мен талай үмүтүм акталмай калды го жалпы. Сондай ой болду да мен бирок да Назымга бир жооп бер, айтып бийт деп айтпайм. Мен өз кадамдарымды жасаган соң гана жооп берсе де болот, Бауыржан мырза. Назым, сиздин күдүгүңүз орунду болду жана акталды деп айтсам да болот. Сизди Ярасыл атады экен. Ярасыл тууралуу жай гана бир эки бир көз карасыңыз. Кандай жигит ретинде кабылдадыңыз? Осы хаттардын баарын чыгармай жатып, бирден сезимди билдирсең болот эле ой дейм да. Бирок, Бауыржан мырза, Ярасыл арине өтө жакшы бала, бирок мен эч кимге үмүт бергим келмейт. Мен өз үмүткерімді күтөм. Сен де өзүңдүн үмүткериңди күт. Энди Ярасыл, дал казыркы таңда осындайдан кийин осындай жооп болотуну сөзсүз. Сиз де содан коркуп, сөзүңүзгө тие эттиңиз, мен казыр эч кандай жооп сурамайм деп. Себеби? Я, мен осындай жооп болотунун билдим, Бауыржан мырза. Өйткөнү мен сыртта бир Назымга жакындап, бир Назымга ондай тирликтер жасап жүргөн жокмун да. Ол нерсени казыр жасагым да келмейт, Бауыржан мырза, шыны келекчи. Андай типа элдер көрсө кызар, сүйтүп ойлоп калды го. Ол нерсеге мән бергим келмейт. Бирок мен по-любому кадамдарымды жасап көргүм келет, Бауыржан мырза. Я, Бауыржан мырза, өзүм жасайм деп жатыр го энди. Жасаса жасасын, мен бир ойлонуп көрөм. Ярасыл, адам баласы унап калган кезде аны жасырмау керек. Адам айтуу керек. Адам үндемей калса, көп нерседен айырып калат. Казыркы таңда мына сонда да Назымдын бирден жаңагы акпараттарды мойындамай турганыңызга ашуу чыгып, сизге жок деп, бирок сиздин амалдарыңыздын болочокта болотун эстей салысымен бирден жигит баласы деп бир бетиңизден какпай жасап көр, жарайт көрөйүн деди, бирок өзүндүк өмүрүн сүрө берет. Ярасыл, алдагы максаттарыңыз, сизге үмүткер келип турса кайтемиз, алде бир айтарыңыз барбы?
Бауыржан мырза, мен айтып кетсем бола ма? А, бот. Осы күлмей сөйлесі, Аяна? Жоқ, айтайын деген ғой, жақсы нәрсе айтайын деген ғой. А, жақсы нәрсе ма? Иә. Ерасыл мен Назым туралы айтайын деген ғой, екеуі плюс минус қой бір-біріне негіз келеді деп ойлаймын. Күле бермеңдер шайнайын. Ерасыл плюс, Назым минус екеуі бір-бірін толықтыратын сияқты, бірақ енді ескерту ретінде Назымға айта кетейінші, Ерасылдың жатақханасына тағы бір кіріп шығатын қыз боп қама дейін деген. Жоқ, Бауыржан мырза, мен осы әңгімеден шаршадым. Тоқтандыршы осы әңгімені, жабайын. Жатақханасына бір кіріп шыққам деп өзіңді де мензейсің ғой осы жақта. Бірақ та болды, мен андай немесең демейді. Иә, мен ешкімге андай ондай тірлік жасағым келмейді. Мен Назымға да еркекше жасағым келмеген, бірақ ішімдегі нәрсе полюбом шығатынын түсіндім да, Бауыржан мырза. Жаңа Аян айтып жатсың ғой, жарайды енді мен саған салғаспай. Жоқ, жатақхананы жаптыңыз ба сіз? Жатақхананы жаптым, бір бөлмелі үйге көштім. Бауыржан мырза, енді біз еркек азаматтардың көкірегіне итермеген халықпыз ғой. Үміткерім келіп жатса да, енді көрейік. Ерасыл айналай, жүзіңде күлкі бар, бірақ енді қадамдары нық болсын енді, жарай ма? Осы жолғы қадамдарым нық болатынына мен Бауыржан мырза сендім. Болды, сенсеңіз болды әйтеуір. Айбек, ортаға келіңізші. Бірақ Айбек бар ғой бізде. Бүгінгі бағдарлама барысында Айбек, сіз өз-өзіңізге ұқсамадыңыз. Айт, бірнеше біздегі эфир уақытында сіз сыртта отырдыңыз, студияға келмедіңіз. Yeah. Не үшін? Не үшін? Эфирден кеткім келді просто. Ау? Эфирден кеткім келді. А, жобадан кеткім келді? Иә, жобадан. Неліктен? Потому что маған соңғы уақыттағы әңгімелер ұнаған жоқ. Еңілік екеміз енді бірге отырмыз ғой жерде. Осындай конфликттер, ұрыстар, керістер соңғы уақыттағы сол нәрселердің ешқайсысы ұнаған жоқ. Сол нәрсе бойынша өзім осының бәрін шешімін біреу уақыт деп жобадан кетемін деп шешкен болатын. Сөйтіп, осы ұрыстардың бәрі сол еңілік қарындасыңызға байланысты ма? Жоқ, еңілік қарындасымыз емес. Енді мен еңілікті бұл жерде мен қорғап шаршадым деген ғып типа елдер түсініп қалуы мүмкін ғой, бірақ ондай емес. Мен еңірікті жақсы болсын, жауын болсын, любом случай енді қарғада баласын аппағым дейді ғой, туған қарындасым болғаннан кейін әрқашан қолдаймын. Бірақ мен енді бұл жерде бір ешкім жаман емес қой, бәріміз просто осы жерде көп әңгімелер шығады да, енді еңілік тарапына болса ағаңа қарамайсың ба, бүйтпейсің ба деген сияқты қатысушылардың арасынан жаңағы еңілікке не істесе, ой маған келетін болса қарындасың отырып мынандай деген сияқты әңгімелер көп болады да, просто маған ұнамайды шынымен де сол нәрселер. Задевать етті да, и сол үшін де мен осы жобадан шығамын одан да деген ниетке келдім. Сөйтіп не шешімге келдіңіз? Жаңа сөйтіп деп айтып қалдыңыз ғой соны. Нені? Сөйтіп бір шешімге келдім дедіңіз ғой. Сондай шешімге келгем дедім. А, келгем дедіңіз. Сонда yeah. Сондай шешімге келдім енді сол. Сондай шешімдемін. Негізі сондай ойдамын. А, әлі сол ойдасыз. Енді әлі сол ойдамын ғой, значит. Енді менің ойымша Нұрсұлтанның кешегі айтқан әңгімелерінен кейін сіз көтере алмай қалған сияқтысыз. Иә. Нұрсұлтанның ол әңгімесі бар. Просто шынымен халық қандай бір жаман үнде болып кетті, ол негізі Айбекке жіберілу керек еді, анау бет, мынау бет деген сияқтысы. Ол жындану мақсатында айттым деп айтты ғой осы жерде отырған кезде. Соны просто менің ата-анам, жақындарым, сырттағы көрермендер оны дұрыс түсінбей қалған. Сол себептен осы жерде уже бір емес қой, көп тақырыптар шықты ғой. Шынымен де маған просто обидно болды, өзім ашуым болды. Иә, енді Нұрсұлтан негізі бүгін студияға келіп бүкіл мән-жайдың анық қанығын айтып бір нүктесін қоюымыз керек еді, бірақ кішігірім бір өзіндік жағдайларына, себептеріне байланысты дәл бүгін келе алмады, бірақ дүйсенбі келіп осы тақырыптың нүктесін қоямыз деді. Енді бәрі оңынан болсын және дүйсенбі келсін дегім келеді. Енді білмеймін, енді Айбек, сіздің шешіміңіз енді қараңыз, сіздің әңгімеңізде қарындасыңызға байланысты жаңағыдай ағаңа қарап ал немесе сен бір пікір айтсаңыз, сізге қарындасыңа қарап ал деген сөздер шаршатты ма, әлде қалай? Енді қазір мен кетем дегенің бір ақылға сыймайды да, бір қарындасымды ұрсаңдар ұрсындар, мен жоқпын, өздерің біліңдер деген сияқты бір тастап кетіп бара жатқандай. Жоқ, ондай емес Бауыржан мырза, ол өте ондай емес. Мен просто кейбір, бәрін емес, кейбір қатысушыларға просто наразылық
болды да шын менде енді. Сен ағаң өзі мынандай, анаңдай, мынандай деген сияқты жігіттер осы жерде отырып, жігітше мен әр қайсына айтам, маған мен тарапыма мен кінәлі кезде маған айтыңдаршы өтініш деймін де, бірақ сен өзіңнің қарындасыңа қарамадың, анаған қарамадың, қызыңа мен ешқайсының семьясына, жақындарына ешқашан тиіспеймін. Мен тікелей өздеріне айтам. Басында дайын болып келдіңіздер ғой, екеуіңіз бірдей. Білем, бауыржан мырза, мен дайын болдым осы нәрсенің бәріне. Бұндай нәрселер болатын, бірақ адам енді біз болашаққа қарай не болатынын білмейміз ғой, жүгірмейміз ғой. Айбек, Айбек. Бауыржан мырза осы жерде айта кеткім келіп отыр да, енді мені де тілге тиек еткендей қылып келтіріп отыр қазір. Енді сен кетем деп кімді қорқытып отырсың Айбек? Енді кетем десең, тұрам десең, ешкім сен жолыңды ұстамайды, жол ашық, шықта кете бер деген келеді. О, біріншіден, екіншіден жаңағы, иә, бір жағынан қарындасының да дұрыс емес. Сол себепті наразылығы орынды деп ойлаймын. Мен еңілікке айтқым келеді да, қашанғы өстіп ағаңды подставлять етуден өзің де бір кішкене шаршамадың ба, бір іштей өзіңді бір дұрыс емес сезінгенін? Әлі қоймайды. Мен нормально әңгіме айтып отырмын Әлібей. Сен уже мен нервіма действовать етесің бар ғой. Сен кетем десең кімді қор? Маған мен сені қорқытып, ешқайсыңды қорқытып отқан жоқпын. Каждыйына бәрібір мен кетем ба, келем ба, мен ішінде не болды деп маған сұрақ қойылды. Мен сол сұраққа тікелей жауап беріп отырмын, бауырым. Мен сенімен артық конфликтқа неге келіп отқан жоқпын. Просто сен әңгіменің ашығы салғасуға дайын отырсың ғой, әлі дайын отырсың. Жаңа сыртқа шыққан кезде сен еңілікке айттың осындай сөзді. Просто сыртқа шыққан кезде екеуміз сөйлескен кезде сен не дедің? Қарындасыңа айтшы бір ауыз, осындай да осындай, маған қатты сөйлемес, мен де ол тарапқа сөйлемеймін, ол да маған сөйлемесінші деген сөз болды ма? Жарайды дедім мен. Мен саған артық ештеңе деген жоқпын. Келісіп келдік. Осы жерге келдің де қайттан әңгімені бастап, қайттан ұрысқа шақырып, провокацияға шақырды мені деп отқан өзіңсің Әлібей. Рахмет жігіттер. Қайта-қайта мен жобадан кеттім деген әңгіме айта бермесеңіздер, сіздердің жауапкершіліктеріңіз бар, дүние бар, индира бар, әлі нүктесі қойылмаған мәселе көп. Сіз мәселеден қашып, мен кеткім келеді деген әңгімені айтпасаңыз, себебі сізден той күтіп отқан жайымыз бар өзіңізде. Мен енді қыз баласы болып еңілік айтсам мен түсінерім, бірақ ер азамат болып сіз айтқан енді қазіргі таңда сәл бір ашу, бір эмоциональный тұрғыда айтқан дүние сияқты болып тұр. Қымбатты көрермен, дүйсенбіге дейін сіздермен қоштасамыз. Дүйсенбі күні Нұрсұлтан келсе, бүкіл дүниенің ақ қарасын бірге көрсек. Сау болыңыз.